Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Қашықтықтан оқыту сабағына қош келіңдер. Сендермен бірге қашықтықтан оқытушы Асылбекова Меруерт Мадиевна. Ал олай болса, сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тиімді есептеу. Сабақтың мақсаты жылдам есептеу үшін қосу және көбейтудің қасиеттерін қолдануды үйрену. Яғни балалар, біз осы оқу мақсаттарына қол жеткізу үшін біршама тапсырмаларды орындап көрейік. Олай болса, сабақты бастайық. Ал балалар, бүгінгі тақырыпты өтпес бұрын мынандай сұраққа жауап беріп көріңдер. Қосу және көбейтудің қандай қасиеттері бар? Жақсы, бәрекелді, дұрыс айтасыңдар. Қосу мен көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттері бар. Жарайсыңдар. Ал енді бүгінгі сабағымызға сәйкес сендердің назарларына видеоролик ұсынамын. Мұқият тыңдайық. Және оны әртүрлі есептер шығаруда қолдануды үйренетін боласың. Экранда көрсетілген заттардың жалпы санын табайық. Қалай ойлайсың, ол үшін не істейміз? Дұрыс, кітап, қарындаш, дәптерлердің санын қосу керек. 7 қосылған 8, қосылған 3 деп өрнек құрамыз. Осы өрнектің мәнін табу үшін сол жақтан оң жаққа қарай амалдарды ретімен орындаймыз. 7-ге 8-ді қосса 15 шығады. 15-ге 3-ті қосса 18 шығады. Басқа тиімді тәсілмен есептеп көрейікші. Ол үшін қосудың терімділік қасиетін қолданамыз. 10 саны шығу үшін қай сандарды қосқан ыңғайлы? Дұрыс, 7-ге 3-ті қосқанда 10 болады. 10-ға 8-ті қосса 18 шығады. Ал енді 23 пен 18 сандарының айырмасын тауып көрейік. Сен 23-тен 18-ді қалай азайту керек екенін білесің. Бұны қалай тиімді тәсілмен шығаруға болады? Қара. Бірінші, 18 санына толық 10-дық шыққанша қосу керек. 20 шығу үшін неше қосу керек? Дұрыс, 2-ні. Екінші, 23-тен азайтамыз 20-ны. Тең 3. Үшінші, егерде 18 санын 2-ге арттыратын болса, онда нәтижені де 2-ге арттырамыз. 3 қосылған 2 тең болады 5. Олай болса, 23 азайтылған 18 тең болады 5. Есепті мұқият тыңда. Айшаның 150 теңгесі болды. Атасы оған тағы 150 теңге берді. Айшаның енді неше теңгесі бар? 100 қосу 50, қосу 100, қосу 50 деп өрнек құрып алайық. Тиімді тәсілмен есептеу үшін қосылғыштарды дөңгелек сан шығатындай етіп қосу керек. 100 қосылған 100 тең 200. Және 50 қосылған 50 тең 100. 200 қосылған 100 тең 300. Жақсы балалар, сонымен видеороликті көрдіңдер. Жаңағы өзіміз айтып өткендей, қосу және көбейтудің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттері болады екен. Олай болса, балалар, тақтаға назар аударыңдар. Тиімді тәсілмен есептеу жолын белгілейміз. Яғни сендер, балалар, сендерге ұсынылған өрнектердің ішіндегі қай өрнек тиімді тәсілмен есептеліп тұр? Тек соларға ғана белгісіз оқып көрейікші, балалар.
Жақсы. Егер де тиімді тәсілмен шығарылған өрнекті анықтай алсаңдар, сендерге қошемет. Келесі тапсырмаға көшейік. Ал балалар, келесі тапсырмада тиімді тәсілмен есепте. Алдағы тапсырмада тиімді тәсілмен есептелген өрнекті анықталсаңдар, мына тапсырмада тиімді тәсілмен өздерін шығарып көресіңдер. Еріктің 150 теңгесі бар еді. Ал оған әжесі тағы 120 теңге берді. Ерікте барлығы неше теңге бар екенін тиімді тәсілмен есептеп көріңдер. Яғни сендерге ұсынылған нұсқасы бойынша. Жақсы балалар, тиімді тәсілмен есептеп көрдіңдер ма? Жауабы неше шықты? Жақсы, егер осы тапсырманы орындай алсаңдар, сендерге қошемет. Ал балалар, енді сабағымызды қорытындылайтын өзіңді тексер тапсырмасын орындап көріңдер. Яғни қосудың рационалды тәсілдерін көрсет деген тапсырма ұсынылыпты. Яғни балалар, толық ондыққа толтыру үшін қандай амалдар орындалған? Қай өрнек тиімді тәсілмен шығарылып тұр? Анықтап көріңдердегі белгісін қойыңдар. Жақсы. Яғни балалар, қосуды тиімді тәсілмен шығару үшін біз алдымен не істеуіміз керек екен? Толық ондыққа толтыруымыз қажет, солай ғой. Ал балалар, бүгінгі сабақты қатысқандарың үшін рахмет. Сендерге үйге тапсырма оқулығымыздың 7-ші бетіндегі 4-ші есеп. Сабаққа қатысқандарың үшін рахмет. Сау болыңдар.